Yo, kеше tuvalet şeyini basma. Balkonlar таза açtık bence. Basmayın otur. Yo. Daha da işim yok zaten. Video sürüyordu. Екі mod video yapma. Қазір ауылда біреу болса камерамды қосып аласың. Жетілдер не хабар? Олай естідім ма жақта жарылыс болыпты ғой. Қандай жарылыс? Білмеймін, ана ауыл шетінде военныйлар жүр. Ona video салайын. Бам! Сәлем достар, сіз мен Олег, короче. Бүгін бізде әйтеуір жарылыс болды деймін, бірден дейді, короче. Жете солай ма? Иә, жарылыс болды. Онда қазір барып көретін боламыз. Сендер видео лайк басамыз, ана тіркелеміз. Шын сияқты ғой. Барып көрейік. Не істеп жатыр мына жақта? Не болған? Жарылыс болды дей ма? Ұлтан жақындамады. Кім айтып отыр? Сен ба? Иә, бұл жерде жарылыс болған, ядролық қару жарылған болып шықты. Ядролық қару? Ё-ма, тиісіп тастапты ғой. Иә, енді ол осы ауылда енді ертеңде жарылу мүмкін. Сол үшін де қалай еттіңізді немесе ауылда бункер салып алдыңыздар. Не дейсің, бункер салып алдыңдар дейсің ба? Иә, бункер салып алдыңдар, өйткені қалаға барлық жерден қашып жатыр, жағдайы жоқтар. Ал жағдайы барлар бункер салып алдыңдар, бункер. Сонда тағы жарады деп ойлайсыңдар ма? Иә, тағы жарады, өйткені сондай ақпарат келіп түсті бізге. Жедел, сендер де сондайсыңдар ма? Мына тайып кетесің деген белгі тұр. Стоп. Полицейский четырнашка. Енді бункер салайын ба, мен қашайын ба? Өзіңіз білесіз. Біз естідік сіз осы ауылда ютубер екенсіз, иә? Иә, осы ауылдың ютуберімін ғой. Қалып кетсем не болады? Қалып кетсеңіз өлесіз немесе аяғыңыз сызылады. Жақсы, сонда мен бункер салуға тұрсам. Короче, достар, ауылда жарылыс болды дей ма, гриферлер сияқты сол. Короче, бункер салын немесе қашын деп жатыр. Мен просто қашын деп тұрған жоқ. Қазір 2 сағаттан кейін жарылып кетті. Мен осы бункерға балам ау деймін. Мына жетелдердің үйі тас зат да, менің үйім бетон құламайды да, и соның астына зат салып алсам мына жерде. Бүйтіп қазып бүйтіп. Осы қазып факел алып алайықшы. Факел қойып алсақ. Бункерден қалып жатыр, өзім ютубермен ойнап компьютермен бәрін ашып алып жатырмын. Сонда бізде қазып осы достар осы 2x бар. Ауылда приключение көмек бітті ма, не бітеміз? Мен соны яқтан қалайық. Ауылда адам жоқ деп жатыр. Күнде соғыс шайқас анау мынау. Ешкен палау бар ғой. Осылай жетпейді, мен тағы бұл қалай жағынан да осылай. Мен сені көп жардан көп көрсің ғой. Осылай. Жардан үшін көп істеуім керек қой. Потолок кішкентай болсын. Сосын мына семенде. Короче, лайк бар бағана тұрамыз. Сендер үшін күнде видео шығарып жатырмын. Осылай. Факелім шықпады. Осылай болса енді бетон қайта бетон. Голубый бутон. Примерно осы қойсам жоқ. Осы. Осылай. Постройка заманында қосып кетемін. Осылай. Телефон ойнасам болса да. Осылай. Осылай тез. Бөлме алсақ.
енді осы приключениеден аман қалсам, видеодан аман қалмасам айдап шақырайын ғой. Осылай. Осы тоқтатарсың әне достар. Салып болған әне жалғастыратын боламыз. Достар, короче, осындай қылып салып қойдым әйтеуір. Астын шерстпен жауып түсініп. Скинім көк болғаннан кейін. Осылай болса кроватымды қойып қояйын. Пешім қойда. Пеш қойып қояйын енді. Тамақ ыстап жеу керек болды. Датым қойда мен, компым қойда. Компым төбеде қалып кетті. Бүгін креатив бар ғой жақсы. Осылай қойып қояйық. Компьютер қойда. Компьютер алсайық, бір компьютер. Бір ойынға жарайтын ана алсайық. Болды. Астында Wi-Fi істермен шаруам жоқ. Әйтеуір қойып қойып отырмын. Жайым бар. Қойып қойып отырмын. Ой, бұл системный блок семьялықтарынан тұрады. Короче, осылай компьютерін оқып қойдым енді. Столма керек. Стол қайда? Төбеде емес ол. Төбеде емес. Стол алсақ. Әйтеуір тірі қалудан аман видео осыласаңыз енді. Бөлмемнің компымды әкеліп қойдым мен. Болды, басқа ештеңе керек емес. Диван қосып осылай қосып болды. Осылай болды, студия бітті. Туалет жоқ енді. Уақыт жоқ. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Осындай студия жасадық. Қалайсыңдар? Күшті ма? Әйтеуір бункер салу керек. Мен үйім жатқа бетонмен салған соң қорғайды деп ойлап отырмын. Осылай міне түн батып жатыр, түнде атылады деп еді тағы. Давай мен бункерге тығылайын, сендер лайк басып, каналға тіркеліңдер, давайте. Пока-пока, чао.